Мен бұл кітапты тәуелсіздіктің энциклопедиясы деп айтар едім. Тарихты жасау да оңай емес, оны жазу да оңай емес. Біздің енді стратегиямыз, тактикамыз қандай болды деген көп мәселелерге осы кітаптан сол сұрақтарға жауап табуға болады. Ғылымда дәуір деген ұғым бар. Астрономия, геология, философия және гуманитарлық ілімдерде көп кездеседі. Әр салада түрлі сипатқа ие болғанымен түпкі мәні бір. Уақыттық өлшемді білдіреді. Тарих ғылымында арғысы адамзаттың өткенін, бергісі мемлекеттің тарихын кезеңдерге бөлуде жиі қолданылады. Мәселен, Кеңес одағынан еншісін алып, өз алдына егемен ел атанған Қазақстан Республикасы үшін 1991 жылы жаңа дәуір басталды. Дәуір дегенде жұрт жақсы біледі, жаңағы геологиялық дәуірлер бар. Жаңағы пайғамбарымыздың Меккеден Мединаға қоныс аударған кезінен басталатын, Хижрадан басталатын мұсылмандық дәуір бар, басқа дәуірлер бар. Біз үшін, біздің халқымыз үшін, біздің еліміз үшін бұл тұтас жаңа дәуір. Осы арқылы президент бұл ұғымның жаңа мағынасын көтеріп көрсетіп отыр. 2017 жылдың желтоқсаны, ел тәуелсіздігіне 26 жыл. Әлемдік тарих тұрғысынан қарағанда онша көпте уақыт емес дегенмен, осы жылдарда біз әлемге және болашақ ұрпаққа тәуелсіз Қазақстан атты жасампаздықтың ұлы жемісін ұсындық. Сол себепті бұл кезең біз үшін ұлы дәуір. Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл кітабына тәуелсіздік дәуірі деген атау берілді. Кездейсоқ емес. Мемлекет басшысы сонау 90-шы жылдардан бастап, қазірге дейін қазақ елі жүріп өткен сүрлеуі көп соқпақ жолды баяндайды. Сондықтан зиялы қауым өкілдері мен тарихшылар, ел азаматтары бұл жинақты тәуелсіздік энциклопедиясына балап отыр. 26 жыл деген тарлан тарих үшін көп уақыт емес. Бірақ егер осы қысқа уақыттың ішінде біз ғасырларға тататын жолдан жүріп өткенімізді ескеретін болсақ, кеше Кеңес одағының көп республикасының бірінен әлем таныған абыройлы мемлекетке айналғандығымызды ескеретін болсақ, бұл біздің еліміз үшін, халқымыз үшін үлкен тарихи кезең болып есептеледі. Міне осы тарихи кезеңде қол жеткізген жетістіктеріміздің барлығы осы кітапта сараланған, ашық, айқын көрсетілген. Президент үлкен мақсатпен, үлкен жинақтаумен әкеп әр дәуірді келтіріп отыр. Алғашқы сол, бүгінгі сол кітаптың үлкен төрт бөлім. Сол төрт бөлімді жағы әрбір жаңғыру дәуірімізді деп салып жинақтаған. Академик Сейіт Қасқабасов бұл төрт кезеңге де куә болып, тарихи оқиғалардың бел ортасында жүргендердің бірі. Егемендікті енді алған елең алаң тұста ел ертең үшін қызмет еткендердің қатарында болған. Сондықтан әр бөлім, әр тарау жанына жақын. Күні кеше болғандай әлі есінде. Жаңа дүниені құру, жаңа мемлекетті құру оңай болған жоқ. Жалпы сол кездегі ситуация, жағдай кітапта жақсы жазылған. Біз тәуелсіздік аларда 90-шы жылдары Совет үкіметі құлдырап, экономика әбден тұйықтап, тіпті әр республика өзін тәуелсіздік жариялап атқан кездің өзінде әлінде болса Совет үкіметі қайтып келе ме дегенде де сенім болды адамдар. Сол күндерде бізді қаншалықты қиын болса да жағдайды түбегейлі өзгерді. Қиындықтарды жеңе алатынымызға риясыз сенім біріктірді. Күллі әлемнің көз алдына, өзінің жарқын болашағына сенімі нық жаңа мемлекет құрылды. Тұңғыш қазақ ғарышкері Тоқтар Әубәкіровтің 1991 жылы. 2 қазанда Байқоңыр ғарыш айлағынан кеңестік австриялық экипаж құрамында ғарышқа самғауы осы сенімнің символына айналды. Союз ТМ 13 ғарыш кемесінің көк жүзіне аттануы Қазақстан үшін жалпыұлттық оқиғаға айналды, әрі кеңестік космонавтика тарихына нүкте қойды. Адамзатты ғарыш көгіне алғашқы болып аттандырған елдің тарихы осыдан 2 ай өткеннен кейін бір жыл аяқталды. 1991 жылы 8-ші желтоқсанда
Беловежья орманда Ресей, Украина мен Беларусь президенттері Кеңес одағының өмір сүруін тоқтату туралы келісімге қол қойды. Тәуелсіздік жария етілген соң ендігі кезек күттірмейтін мәселе берік мемлекеттік құрылым қалыптастырып, заң саласын ретке келтіру болды. Ескерілетін ең басты қағида адам өмірі мен бостандығы. Бұл ұстаным көп ұзамай ата заңда көрініс тапты. Конституциямыздың бірінші бабында адамның өмірі, оның құқықтары мен бостандықтары ең басты құндылық деп табылуы. Осы айтылған құндылықтарды қаншалықты біз конституциямызға өзгеріс енгізсек те, мысалы үшін 98 жылы өзгерістер енгізілді, 2007 жылы үлкен өзгерістер болды, 2011 жылы өзгерістер болды, 2017 жылы өзгерістер болды. Бірақ соның барлығында осы қағидаттар өзгеріссіз қалып отырды. Жұмыс қарбалас болатын. Жоғарғы кеңесте бірнеше мәрте сөз сөйлеп, қатысушылардың бәріне біз жасап жатқан конституцияның адамдарды бөлмей, керісінше біріктіруге тиісті екенін айттым. Қатерлі ауытқуларға жол бермес үшін кейде бізге конституция жобасының әр бабын қорғауға тура келді. Бір қарағанда жай ғана қағидаттар сияқты, бірақ осы қағидаттар бірінші бапта орын алуының нәтижесінде біз осы уақытқа дейін барлық істелген жұмыс, біздің заңнамамыздың дамуының өзі осы қағидаттарды ұстана отырып дамыды. Ел ішіндегі жағдай бір ізге түсіп, орныққан соң алда сыртқы байланыстарды нығайту міндеті тұрды. Қазақстан өз алдына дербес мемлекет атанған соң, көп ұзамай 1993 жылы Біріккен ұлттар ұйымына қабылданды. Осы уақыттан бастап жас мемлекетіміз әлемдік қауымдастықтың ажырамас бөлігіне айналды. Енді қазіргі кейбір жастар Қазақстан бүгінгі дәрежесін көріп, әлемдегі ықпалын көріп, Біріккен ұлттар ұйымындағы біздің жасап жатқан үлкен жұмыстарымызды көріп, экспаны көріп, қашанда осындай болған екен, сол 91 жылдан бастап біз енді осындай мемлекет болған екен біз деп ойлап қалуы мүмкін жалпы. Бірақ енді осы бүгінгі біздің барлық жетістіктеріміз, үлкен жеңістеріміздің артында үлкен еңбек жатыр. Қазақ дипломатиясының ширек ғасырдағы жеңістері де елбасы естелігінде көрініс тапты. Әсіресе ұлы бетбұрыс аталатын тарауда көрсетілген. Әрине, 26 жылдағы халықаралық байланыстардың барлығын қамту мүмкін емес. Алайда елдің жүргізіп отырған саясатына сәуле түсіретін тұстары жетерлік. Менің ойымша Қазақстанның сыртқы саясатының өзегі көп векторлық, яғни дәл өзіміз сияқты тең құқылы, конструктивті, жемісті және өзара тиімді диалогқа ынталы елдердің бәрімен өзара іс-қимыл серіктестігіне ұмтылу. Қазақстан заманауи, мықты, өзін қорғай алатын мемлекет болуы тиіс деп есептеймін. Ал халықаралық істерде жауыз деген ел емес, дос табуға ұмтылған ел үлкен жеңіске жетеді. Мен осы қағиданы берік ұстанамын және осы бағытымнан ешқашан айныған емеспін. Мемлекет басшысы о баста белгілеп берген бағыттың дұрыс екенін уақыт көрсетті. Қазақстан алып державалардың ортасында орналасқанымен өз саясатын өрбітті. Шекаралас елдердің әлеуеті белгілі, алайда Нұрсұлтан Назарбаев олармен достық байланыс орната білді. Жағымыздан Ресеймен, екінші жағынан енді Қытаймен, үшінші жағынан Еуропа мемлекеттерімен, аржағында ақш бар, мұсылман мемлекеттері бар, орта азия мемлекеттерінің бәрімен саясатты жүргізу отырып, бір жағынан мына үлкен мемлекеттердің ықпалын теңестіріп, өзіміздің ұлттық мүддеге сәйкес жолмен дамуға сондай бір енді мүмкіндік алдық осы көп векторлы саясаттың арқасында. Уақыт өте келе әлем Қазақстанды бітіспес жауға айналған тараптарды татулыққа бастайтын арағайын ретінде тани бастады. Былтыр елордада өткен Сирия келіссөздеріне арналған Астана процесі соның дәлелі. Соңғы жылдары төрткүл дүниенің төрт бұрышы көз тіккен Шам жерінде жазықсыз жандардың опат болуы бейбітшілікті ту еткен елді бейжай қалдырмады. Сирияны қан қақсатқан қарулы топтарды Астанаға шақырып, мәмілеге келтіру үшін алаң ұсынды. Қазір берекесі кеткен мемлекетте бейбітшілік орнамаса да, қанды қырғын едәуір азайды. Алайда еліміздің өңірдегі тыныштықты сақтауға бағытталған әрекеттері әлдеқайда ерте басталған болатын. 2002 жылы, әлі есімде бар, Алматыдағы үлкен саммитінің аясында тікелей елбасының ықпалымен қазақ дипломатияның сол кездегі жаңағы үлкен шеберлік деп айтуға болады. Бір екі ірі мемлекеттің арасындағы сол кезде болып тұрған кейбір түсінбеуші мәселелерді Алматыда шешілген болатын. Үндістан және Пәкістан делегациясының басшылары бір
үстелдің басына отырып, бір-біріне қол ұстасып, және де сол екі елдің арасындағы түсінбеушілік мәселелер соңғы шешілген болатын. Міне, осы оқиғада Қазақстанның Орталық Азиядағы тұрақтылықты сақтаудағы орнын айқындап береді. Кейіннен бұл мәселе еліміздің Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесіне төрағалығы кезінде көтерілген басты бағыттардың біріне айналды. Қазақстан өте бір нақты ұсыныстармен шығып отыр. Қауіпсіздік кеңесінде үлкен бастамаларды көтеріп отыр. Елбасымыз біраз енді ұсыныстарды айтты қауіпсіздік кеңесінде. Сондықтан енді олардың барлығы өңірлік қауіпсіздікке де, жаһандық қауіпсіздікке де оң әсерін тигізетіні ешқандай күмән жоқ. Сондықтан енді Қазақстан бір өте нәтижелі осы үлкен енді ұйымда қауіпсіздік кеңесінде еңбек атқарып жатыр деп айтуға толық негіз бар. Тәуелсіздік дәуірі ширек ғасырдағы ел тарихын түгендеген ауқымды еңбек және сонысымен құнды. Бұл отандық тарихшылардың пікірі. Мемлекет басшысының жинағы жақында өткен Қазақстан тарихшыларының 5-ші конгресіне арқау болды. Жиында республиканың түкпір-түкпірінен келген ғалымдар әр тарауды жіліктеп талқыға салды. Осы кітап біз үшін мына тарихшылардың кәсіби қауымдастығы үшін түрткі болды. Тарих ғылымында көптеген күрделі мәселелер бар, әлі бүгінгі күнге дейін шешілмеген. Оның ішінде мысалы Қазақстан тарихын дәуірлерге бөлу. Еркін Әбіл сол жиында баяндама жасағандардың бірі. Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінің ректоры көтерген тақырып адами капитал. Оның айтуынша, бұл бағыт өзгелерге қарағанда анағұрлым кенжелеп тұрған көрінеді. Ал бұл аспект қоғамның негізгі қозғаушы күші дейді ғалым. Ұсыныс ретінде менің айтып кеткенім мысалы, адами капиталдың тарихын жеке зерттеу нысан ретінде, зерттеу зат ретінде бөліп шығару. Бізде бүгінгі күнге дейін біз экономиканың тарихын, мәдениеттің тарихын, мысалы спорттың тарихын, ғылымның тарихын жеке-жеке нысан ретінде зерттейміз. Ал енді адами капитал осы 20 жылдың ішінде бүкіл әлемде танылып жатыр. Адами капитал бұл жеке күш. Тәуелсіздік дәуірін мектеп бағдарламасы мен жоғары оқу орындарына енгізу бастамасы да алғаш рет осы жиында ұсынылды. Сондай-ақ тарихшылар Білім және ғылым министрлігінен Қазақстанның қазіргі заман тарихы оқулығына қосымша ретінде қосуды сұрап отыр. Бұл кітаптың негізгі мазмұны оңай тілменен жатық, жақсы, түсінікті жазылған. Дегенменен бұл кітап оқулық ретінде де пайдаланылуы керек. Бұл ғылыми зерттеу жұмыстарына да өзінің үлесін тигізу керек. Бұл кітапта үлкен жаңа методологиялық, яғни әдіснамалық, әдістемелік бағыттар белгіленген. Бұл кітапты оқу ғалымға да, студентке де, малшыға да, мектеп оқушыларына да бірдей түсінікті. Автордың тілі өте айқын, стилі таза. Онда қолдан қиындату жоқ, қолдан ғылымиландыру жоқ, артық саясиландыру жоқ. Қазақстан қазір 70-тен астам іргелі ұйымның тізімінде бар. Төрге шығып, сан мәрте төраға да атанды. Халықаралық аренадағы беделі жыл санап биіктеп келеді. Сондықтан өткенімізді кеңінен насихаттау қажет. Ол үшін тәуелсіздік дәуірі тәрізді тарихымызды түгендейтін шығармаларды әлем тілдеріне аудару маңызды. Қазақстандық жол деп аталатын еліміздің дамуы мен өсіп-өркендеуіне арналған модельді қазіргі кезде бүкіл дүние жүзінің қауымдастығы мойындаған. Әлемнің ең мықты сарапшылары, саясаткерлері Қазақстандық жолды көптеген дамушы мемлекеттерге үлгі өнеге ретінде ұсынуда. Аз уақыт ішінде Қазақстанның осындай береке бірлік арқылы жеткен биігі табыстары әлемдегі жас мемлекеттерге, басқа да мемлекеттерге үлгі. Оның тағы бір дәлелі күні кеше ғана Америка Құрама Штаттарына елбасының жасап отырған ресми сапарының аясы да дәлел. Сонымен қатар Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесіндегі баяндамасы және де ондағы төрағалық етуі Қазақстанның, бұл да Қазақстанның шыққан үлкен ғарыш биіктерінің бірі деп, абыройы деп білуіміз керек.
Қазақстан Республикасы аймақтық державаға айналды. Оның халықаралық абырой беделі осына айқын дәлелде отыр. Одан өзге, біздің әлемнің дамыған 30 елінің тобына еруімізді қамтамасыз ететін үшінші жаңғырудың аса күрделі міндеттері өзінің оңтайлы шешімін табу үстінде. Біз өз келешегіміздің көкжиегін айқын анықтай алдық. Ол 2017 жылы жаңа кезеңнің жасампаздық дәуірінің басталғанын әйгілейді.